Сүйінші, еліміздің сүйікті әншісі атанған Роза Рымбаева жаңа ән жаздырып, не болмаса жаңа таспаның тұсаукесеріне әзірленіп жатқан жоқ. Жақында Роза ханымның жеке коллекциясы еліміздегі сауда орталықтарында пайда болады. Себебі халық әртісі итальяндық империал өнімінің брендіне айналды. Я думаю, что им нужен был человек, который очень хорошо знаком, близок своему народу и по поведению, по образу жизни, потому что на протяжении 40 лет я на сцене, и моя жизнь, в общем, очень хорошо знакома моему зрителю. Я әншінің итальяндық өнімді қазақ нарығында ұсынуына дәл осы себеп түрткі болған айқын. Империал маркасының көктем жас топтамасы аналар мен бойжеткендерге арналған. Бұл жасқа да кәріге де киюге ыңғайлы, қазақ менталитетіне толықтай сәйкес келетін киім үлгілері дейді халық әртісі. Фотосессия мен жарнамалық роликтерде әншімен қатар өзінің жеке стилисті Әсия Бүрлібаева да бой көрсеткен. Түсірілім барысында Роза Қуанышқызы батыстық киім өнімдерін ұнататынын, әрі жасы 56-да екенін де жасырмады. Тіпті келешекте өзінің жеке бизнесін дәлірек киім топтамасын шығару ойында бар екенде айтып үлгерді. Италия сәнінің брендіне айналуы әншінің осы бағыттағы жалпы сән әлеміне алғашқы қадамы. Это доступно любой женщине. Эту одежду очень достойно можно носить в любых, на любом уровне. И она нисколько не уступает каким-то там высоким там мировым брендам, потому что она очень удобна и стильна. Империалдың көктем жас топтамасының тұсауы ресми түрде 2013 жылдың 24-ші қаңтарында кесілеттеп жоспарлануда. Уақыт тығыз, қаржыларыңызды жинап, дүкен аралуға дайындала беріңіздер.